Саламатсыздар ма, қымбаттыларым? Таңда жазылған өлеңімнен оқып берейін. Құлпырған өмір бастауы, жайқалып өскен уақытта, сүйкімді сұлу көрінер балғын жастық шағында. Бас екеу болса қосақтар, қосағыңмен қосағар, көп тілеуі көл деген бақыт бақша сыйы бар. Жаралған бәрі парымен, қосағың тапқан көгерер, өсіп өніп көбейер, бақ береке көп келер. Құлпырып өскен бау бақша, көзге де түсер құлпыра, бақытын берер әркімге, дұрыс жолын таңдаса. Сау саламатта болыңыздар, жолдарыңыз ашық, әрқашанда жарқыраған Алланың әр күнінде бақытты, бақ дәулетті, бай қуатты ғұмыр кешіңіздер. Әдемі күнде, әдемі уақытта өмір сүріп жатырмын деп өзіңізге әрқашанда сыйлық бере отырыңыздар. Өмірдің әр күні ол сізге берілген сыйлық екенін ұмытпаңыздар. Сондықтан да өмірге күлімдеп қарап, әр таңды күлімдеп қарсы алыңыздар. Сау саламатта болыңыздар.